Үндістанның оңтүстігі мен батысында алапат су тасқыннан қаза тапқандар саны 140-тан асты. Сонымен қатар 100-деген мың адам қауіпсіз жерге көшірілген. Құрбандардың жартысына жуығы Керала штатының тұрғындары. Бұл аймақтың өзінде 100 мыңдай адам эвакуацияланған. Жергілікті билік халыққа құтқарушылар жеткенше биік жерге шығуға кеңес берді. Талай ауыл мен қала судың ортасында қалған. Оларға жету қиынға соғып отыр. Үндістанда жаңбырлар кезеңі маусым айынан қыркүйекке дейін созылады. Өткен жылы Кералада муссон жауыны мен тасқыннан және лай көшкіннен 200-ден астам адам опат болып, 5 миллиондай үндістандық зардап шеккен.